Шаруашылығы жерлерінің жекеменшікке өтуі оның құнарлылығын арттырып, мақсатты пайдалануына мол мүмкіндік береді. Жер туралы кодекстегі жаңашылдықтарды ақмолалықтарға түсіндіруге келген Ұлттық экономика министрлігінің өкілдері осылай деп отыр. Айта кетейік, бүгінде Ақмола облысында 10 миллион гектар жер жалға берілген. Ал жыл басынан бері жалпы аумағы 41 мың гектар болатын 359 жер телімі жекеменшікке сатылды. Нәтижесінде қазынаға 145 миллион теңге қаржы құйылған. Аймақта атағы 40 шақты адам ауыл шаруашылығы бағытындағы алқаптарды сатып алуға ниет білдіріпті. Себебі жаңа заңнамада бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Егер де ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер 49 жылға дейін сіздің жалдау құқығыңызда болса, оны сізді сатып ал деп ешкім зорлап отырған жоқ. Сіз жалдау мерзімі аяқталғанға дейін пайдалануға құқылы. Аяқталу кезіне келген уақытта да сіз өз өтінішіңіз бойынша 50% кадастрлық құнын жеңілдігімен 10 жылға созып төлеп алуға құқыңыз болады.